ішінде екі қатысушы қызбен қоштастық. Бәлкім, ертең Нұрсұлтанмен де қоштасуға мәжбүр болатын шығармыз. Мен сол бір үндеуді үнемі қатысушыларға айтам. Естімейді, өкінішке қарай. Жобаның ішінде сценарий бар ма деген кезде мен үнемі жоқ деймін, бірақ қатысушылардың өздерінің бір жасырынып, бір бірлерінің бір ойларын жүзеге асыру үшін жасалатын дүние ертең тағдырға үлкен соққы болып келуі мүмкін, әсіресе қыз баласына. Сондықтан бұндай нәтижемен кетіп жатқандары өте өкінішті, бірақ дей келе әр адам өз тағдырын өз таңдауларымен құрайды. Сондықтан таңдауларыңызға абай болыңыздар. Ертең сіздің ар абыройыңызға, болашағыңызға нұқсан келмейтіндей таңдау жасаған әбден абзал. Қанша абзал, қанша жерден жас болсаң да, қанша жерден қалап тұрсаң да, болашақты ойлау керек. Ойлап отырсың, Өріл? Ау? Не ойлап отырсың? Ойланып кеттім. Просто қарап отырмын. Нұрболатты ма? Жоқ. Қалай енді, алдағы уақытта конкурстар болады ғой, соған бір екі қызбен көйлектеріміз ұқсап қалған екен. Ертең болатын. Соған ойлап отырмын, не ерекшелік жасасам болады, не қоссам болады деп. Бүгінгі бірінші кезеңде қайсысы қыз ерекше көрінді сенің көзіңе? Ақерке ханым и Майра. Майра, Майра да жыладым енді. Майра жыладым. Еще Диана бар ғой, кішкентай Диана, тоже жылағым келіп кетті айтып отқан кезде. Көбісінен алатын дүниелер бар екен. Иә. Еще Галина бар. Негізі барлық қыз күшті істеген ғой, барлық қыз. Сен қанша уақыт дайындалдың? Мен 2 күн. Текстті кім жазды? Али. Барлығын Алиға жазатын Иә, ба? Алиға жаздым. Ақша бердің ба Алиға? Жұмыстан бердім. Қашан шаштарды қарамыз, Нұрсұлтан? Бұйырса, барамыз, бұйырса. Қашан сақал мен шаштан құтыламыз? Шаштан бұйыртса, сақалды бермеймін мен. Сақалдан құтылмаймын ғой никак. Сақал өсе береді ғой. Көбісіне ұнамай жатқан сияқты шашың. Ба? Бәрі ма? Біреуге ұнауға міндетті емеспін да. Өзіңе қалай ұнайды, солай жүресің. Иә? Альмирамен болып таныстық тоқтады. Басқа үміткер күтеміз енді. Иә, басқа үміткер күтеміз. Альмирамен таныстық тоқтады. Иә, тоқтады. Жүрегің бос. Жүрегім бос қой, короче, үміткер болып келіңіздер. Не ғой? Қуаныштымын негізі. Тоқтағанына ма, құтылғаныңа ма? Дым айтпаймын, короче.